Жасуан республикалық әскери мектебіне биыл 150 бала қабылданады. Бірақ қалыптасқан жағдайға байланысты құжаттарды өткізу және талапкерлерді іріктеуге бірқатар өзгеріс енгізілген. Яғни, жаңа талап бойынша балаларды қабылдау оқу үлгерімен медициналық анықтама негізінде жүргізіледі. Бұрынғыдай үміткерлер келіп бірнеше сынақтан өтпейді. Арнай комиссияның жұмысы онлайн үлгіде көрсетіледі. Бұған қоса ата-аналар мен комиссия мүшелері арасындағы жеке қарым-қатынасқа қатаң шектеу қойылған. Байланыс тек бейне және дыбыс жазба арқылы жүргізіледі, дейді мектеп басшысы Төлеухан Басқожаев. Оқуға түсу барысы қазіргі таңдағы екі мәселеге, маңызды мәселеге көңіл аудару ұйымдастырылған. Бірден бірі ол санитарлық талаптарды қатаң сақтау, екіншісі оқуға түсу барысында жемқорлыққа жол бермеу. Оның бәрі сөздеріңіз куә болғандай, біздің мекеме барлық заманауи жабдықталған техникамен, оның бірден бір байланысы термометрия, дезинфекциялық туннельдер, керекті дәрі-дәрмек. Айта кету керек, генерал Сағадат Нұрмағамбетов атындағы әскери мектепке түскісі келетіндер саны тым көп. Мәселені биыл әр орынға 4-5 баладан таласып жатыр. Олардың құжаттарын комиссия тыңғылықты қарайды. Ол барынша ашық және жариялы өту үшін құрамына ата-аналар өкілдерін де енгізген. Оқуға қабылданған балалардың нақты тізімі 20 тамызда белгілі болады. Осы құжаттарды іріктеу барысында және балын санау барысында мен бақылаушы болып отырдым. Осы кезде бақылаудың, іріктеудің таза және әділ жүріп жатқанына толық сенім білдіре аламын.